Күшігім, ояна ғой. Ой, әкетай, кішкене ұйықтай тұрайыншы. Қане, тұра ғой, күшігім. Қазір. Бүгін өте қызықты бір көлікпен танысамыз. Көлік? Ол не, әкетай? Саған дайындаған сыйлығым бар, күшігім. Рас па? Ол не? Айтыңызшы тезірек. Алдымен көрермендермен амандасып алайық. Ой, сәлем, достар. Сәлем, балақайлар. Бүгін күшік екеуміз велосипед тебуді үйренеміз. Велосипед? Ол не, әкетай? Велосипед бұл да көліктің бір түрі. Қазір, әке. Мінекей. Жарайсың, балам. Қандай қызық зат. Бұл өте пайдалы нәрсе. Велосипед күшпен қозғалатын көлік түрі. Велосипедтің доңғалақтары, педальдері, отырғышы және тұтқасы болады. Көбінесе екі доңғалақты, тіпті үш доңғалақты түрлері де кездеседі. Міне, қараңдаршы, аяқтарыңды мына жерге қоясыңдар, бұл педаль деп аталады. Осылай аяқтарыңмен педальдарды басу арқылы жаттығу жасай аласыңдар. Ал велосипед сол арқылы қозғалады. Қандай тамаша! Марғау, сәлем! Мяу. Сәлем, досым. Досым, неге мұңайып тұрсың? Бүгін атам хабарласқан еді. Атамның үйінде үлкен тәтті алмалар пісіпті. Соларды теруге шақырды. Бірақ атам алыста тұрады. Ол жаққа қалай барамын енді? Алмаларды қалай алып келемін? Мяу. Алақай, мен таптым. Мен білемін. Нені ойлап таптың? Біз әрі жаттығу жасаймыз, әрі ойнаймыз, әрі алмаларды жинаймыз және үйге алып келеміз. Бізге велосипед көмектеседі. Велосипед? Ол не? Хай! Міне, қара, бұл велосипед. Оның педальдары бар. Сен мына жерде отырып, аяғыңмен педальдарды айналдырасың. Осылай қалаған жеріне жетіп ала аласың. Және ең басты құралы велосипедте осындай себеті бар. Сен оның ішіне ауыр емес заттарды салып, тасымалдай аласың. Велосипед! Қандай керемет! Ал, кеттік ендеше, досым! Танысайық, балалар, жаңа сөзбен бәріміз. Оқу менен жазуды үйренерміз әлі біз. О, алақай, біз білімді, біз ақылды боламыз. О, алақай, біз бақытты, біз бақытты баламыз. Алмалар, алмалар, менікі. Оларды ешкімге бермеймін. Енді қайттік, досым. Енді алма жей алмайтын болдық па? Марғау досым, қане, бірге сауысқанға ән айтып берейік. Сол кезде көңілі көтеріліп, бізге алма теруге кедергі болмайды. Сөйтейікші. Сауысқан ау, сауысқан, ұшып келген алыстан, апам берген күлшені шұқып-шұқып тауысқан. Сені күншіл демейін, ұзын құйрық сауысқан, мен де күлше берейін, дос болайық табысқан. Бұл жолы сендерге рұқсат. Мяу. Досым, енді ертерек алмаларды жинап алайық. Әрине, тездетейік. Жарайсыңдар, балақайлар. Балалар, бүгін біз қандай көлікпен таныстық? Машина ма? Велосипед пе? Әлде трактор ма? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Велосипед туралы білдік. Ендеше, балақайлар, қазір түрлі түсті қаламдарыңды алып, велосипедтің суретін салыңдар.